Йоу, қалай жағдай? Сіздермен бірге Хусейн. И достар, бүгінгі видеода біз КРМП ойнайтын боламыз зомби режимде. В общем, зомби серверде ойнайтын боламыз. Енді біз қазір зомбиміз. Сіздер осы КРМП менімен бірге ойнағыларыңыз келсе, осы сервердің IP-ін описанияда қалдырамын және скайпты описанияда қалдырамын. Со скайптан маған жазыңыздар или скайптан соғыңыздар, мен жауап беремін және бірге видео түсіретін боламыз. Комментарий жазып кетіңіздер, мен түсіремін, менімен бірге түсірің, түсір деп. Мен солдат болып кеттім. Қазір біз зомбилер қыратын боламыз. Қаш, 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 қаш. Үлгеру керек бар ғой бұда. Біз солдатпыз енді қазір зомбилер. Туй, ё-моё. Не мынау қатып жатыр ма? Адам көп болған соң, неше адам өзі? 59 адам, мә. Тез, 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 тез. Тез, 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 бол, тез. Мен жап-жаңа енді осы ойында регистрация жасадым. Осы ойынға жаңа ғана. Ой, ема, е. Кім? Бір өлтіріп кетті ғой. Той, зомбиміз. Жарайды, енді зомби болып қалармыз. Енді кеттік. Қырамыз бәрін. Мә, мына жақта не кетіп жатыр мына жерде? Мен секіреміз. Оппа. Мынау не секірмей жатыр, е? Болса, мінші. О. Чё-то мен қатпаш, брат. Мынау жаман қатады екен жалпы. Енді осы сервердің админдері айтқан болатын, осы сервер қатады деп. Расында шынымен қатады екен. Енді достар, кеше CSGO-дан түсірген видеомды комментариясына жақсы комментариялар жазып кеткен екенсіздер. Сіздерге көп-көп рахмет. Жақсы комментариялар кеше қарап қарасам, уже неше 20 минуттың ба, 10 минуттың ба ішінде уже неше 6 ма, 7 ма жақсы комментарий жиналған және 6 лайк жиналған. Кеттік, кеттік. У, ауалаң, ауалаң. Мына жақта тығылып отпасаң, өйстіп тығылып-тығылып бару керек та. Жалпы. Міне осындайлар көп бар ғой. Кілең өлтіріп тастайды. Мына башняға кірейік. Башня. Бірақ біз адамдар өлтіруіміз керек. Бірақ енді ойлап қалмаңыздар, мен ойым жаман емес. Жалпы енді ойынды айтып жатқаным ғой. Енді осы зомбилар болып. Қаш! Қаш, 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 қаш. Абайла, абайла, абайла. Мә, топырлаған зомби кілең. Бір-бірін аямайды. Брат, брат. О, кеттік, кеттік. Кеттік, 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 кеттік. Бол, мін. Жынды. Бол, тез мін. Ну не құлап кете береді. Шық, шық. Бол, шықшы. Шық, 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 шық. Ну не қатып қалды? Қатып қалған жоқ. Уф, шықты ғой. Бол, шық, шық, шық. И достар, міне ішіне кірдік. Ну жаман лаг етіп жатыр ғой. Бұл ар жақта. У, достым, Тығылу керек. Мә, мына қыздар типа өзінше қыз ғой. Бол, шығып кет, шығып кет, шығып кет. Бармаң, ей. Кішкене істеп. Ар жақта 90 секундтан кейін есік ашылады. Иә, соны күтіп тұр енді. Күтіп тұр. Енді осы зомби серверді ойнағыларыңыз келсе, IP төменде. Менімен бірге де ойнасаңыздар болады. Әрқашан қолым бос енді. Бос дегенде күнде бос болмайды, анда-санда бос болады енді. Өзім енді скайп лақтырсаңыздар болады. Қабылдаймын любой енді. ВК-дан друзья лақтырсаңыздар да болады. Сол ВК-м кіріп көргілеріңіз келсе, сілтемесі төменде болады. Иә. Мә, жаман лагать етіп отыр. О, адамдар кетіпті ғой. Мынаны қара. Бәрі бір зомбиге. 55 адам. Ол тез өлтір. О, красава. Ема, кілең жабайы. Кешіріңіздер, достар, енді лагать етіп тұр кішкене. Ол серверде енді лагать етеді. Дұрыс, енді ойнайтын сервер таба алмадым. Қаш, о, өлдік қой. О, қайта. Пила какашка дейді ғой. Пила какашка. Мына рас, адамдар шықса қатып кете ма сондай. Енді осыны адам ше бір 15-10 адам тұрғанда ойнап алыңыздар, әйтпесе қатпайды. Ал 50-40 адам жиналса қатып бастайды ойын дейді. Админнің өзі сөйтіп айтқан болатын бізге. Кілең. Эми бұл зат зомби серверді мен басынан бастап жатырмын, иә. Негізі бұрыннан ойнайтын едім. Жалпы айтқанда, енді жаңа кіріп, жаңа регистрация жасап жатқан адамдарға айтайын, сол жаңағы мен кеңесімді тыңдаңыздар. 10-15 адам жиналғанда кіріп ойнасаңыздар болады. Бірақ мына 40-50 адам болғанда кірмеңіздер, жаман қатады. Кәдімгі ужасно қатады. Міне атып отыр. Тығылап тұр екен. И оқ тиіп отыр ғой маған. И брат, кет өтіп кетейік та. И мә. Арсений, это болезно. Go dust дейді. А сколько дает за убийство снайпер дейді. 799 килфына берсе дейді. Иә. Көрдіңіздер ме, достар, қатып жатыр. Мә, уже 60 адам болып кетті. Ема. Ема. Енді осыны тағы осыған осы видеоға 20 немесе 30 лайк жинап тастасақ, мен келесі бөлім шығарам. Ол кезде енді 10-15 адам жиналған кезде түсіретін болам. Әзірше видеоны аяқтаймыз. Осы видео ұнаса лайк басып арнаға тіркелейік. Және осы серверді менімен бірге ойнаңыздар, кіріңіздер. Жарайды, достар, осы видео ұнайды деген ойдамын. 20-30 лайк жинап тастасақ, келесі бөлім шығарамын. Сау болыңыздар.